Археологтар Жамбыл облысынан тағы бір көне шаһардың орнын тапты. Ғалымдардың пайымдауынша, ауқымды керуен сарай Қарахан мемлекет тұсында сауда-саттық орталығы болған. Мың жыл бұрынғы мәдениетке тиесілі көне сарайда қазір қазба жұмыстары жалғасып жатыр. Мерей Байет толықтырады. 10-12 ғасырларда қалыптасып, сол тұста гүлденген қала Тараз-Талас жол жиегінен табылды. Археологтар нысанды 10 ай бойы зерттеп келеді. Көне қала орнынан түрлі тұрмыстық зат пен көптеген керамикалық ыдыс табылды. Олар күйдіріліп, сырты өсімдік бояуымен жағылған. Ыдыс жасауда жоғары технологияның дамығанын білдіреді. Өйткені бұл ыдысты көмде кірден жаңағыдай таза қылып ұстайды ғой енді. Ерекше болғаны асүйлік ыдыстардың ішінде қазандар. Қазандардың ішінде мынадай үш бұрыш тұтқалы ыдыстар бар. Бұл осы 3 жылдан бері зерттеліп жатыр Талас өңіріндегі төрткілдер. Содан ғана тек Талас өңіріндегі ондаған ескерткіштен ғана кездеседі мұндай. Шағын шаһарда сол заманда ауыз су желісі болған тіршілік нәрін қарахамиттер қыш құбырлармен таудан алып отырған. Ғалымдар ғимарат қабырғалары сазды кірпіштен өрілгенін айтады. Кірпіштердің қалыңдығы 45 сантиметрге дейін жетеді. Бұның орналасуы бір ерекше орында тұр. Яғни күйік асуының теріскей бетінде орналасқан. Өткен жылы күзде оңтүстік жағынан Нұрлыкент ауылының маңынан тағы да осындай осыған ұқсас төрткілдерді анықтаған болатынбыз. Яғни бұл жерден тікелей керуен жолдарын өткендігін білдіреді. Құрылыс материалы ретінде іргесінде тас қалап барып, одан кейін үстіне кірпіштерді тіпті кей жерлерінде пақса-пақса деген соқпа саздар қолданылған. Керуен сарайдан төрт түлік сүйектер мен шынылар да шығып жатыр. Ғалымдар тарихи мекеннен құнды жәдігерлердің әлде көптеп табылатынына сенімді. Қазір онда 6 адамнан құралған жасақ ғылыми зерттеулер жүргізіп жатыр. Мерей Байет, Руслан Ахатіллә, хабар 24, Жамбыл облысынан.